Баршаңызға қайырлы күн достар. Бүгін мен сіздермен бірге пан-азиаттық кафелерінде кездестіретін баобаб өлкелері деп аталатын ерекше дәмді тағамның рецептісімен бөлісетін боламын. Бізге ең алдымен қажетті заттарды осылай салып алдым. Ашытқы, тұз, қант, жылы сүт және жылы су, сұйық май қажет болады. Жылы суымды мен ашытқымның үстінен салып осылай ерігенше, яғни реакцияға түскенше қойып қоятын боламыз. Табағымызға қантымызды, тұзымызды, оның үстінен жылы сүтімізбен жылы суымызды құйып, жақсылап араластырып жібереміз. Яғни қантымыз бен тұзымыз еруі қажет болады. Оның үстінен сұйық майымды құйып жіберемін. Менде сұйық май 4 ас қасық салатын боламын. Сұйық майдың үстінен ашытқымызды салып, тағы да біркелкі болғанша жақсылап араластыратын боламыз. Төменде описанияда барлығының мөлшерлері жазылған, сол жерден қарасаңыздар болады. Үстінен ұнымызды салып, қамырымызды илей бастаймыз. Қамырды қатты етіп илеп жіберуге болмайды. Сол үшін ұндарыңыздың сортына қарай қадағалап отырыңыздар. Не осылай жұмсақтау қамыр болып шықты. Енді қамырымды жарты сағатқа бетін жауып қойып қоятын боламыз. Оған дейін біз ішіне салатын салмамызды дайындаймыз. Салмаға яғни бізге ет, пияз, болгар сәбіз қажет болады. Мен жаз малдың етін алдым, тез пісуі үшін, және етімізді осылай жұқалау, ұзындау етіп турап алатын боламыз. Сонда жұп-жұмсақ болып, дәмі де өте ерекше болып пісетін болады. Достар, егер сіздер менің каналыма тіркелмеген болсаңыздар, міндетті түрде тіркеліп алыңыздар. Енді қызып тұрған сковородкамызға мен майымды құйып қыздырып алып, оның үстінен етімді салып қуыра бастадым. Яғни етімізді жақсылап қуырамыз. Өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша тұз салып алыңыздар. Және мен зіре, кенза, қара бұрыш үшеуін араластырып, осындай азғантай мөлшерде салып алдым. Және етімнің үстіне салып қуыратын боламын. Дәмдеуішті салмасаңыздар да болады. Немесе өздеріңіздің қалаған басқа дәмдеуіштеріңізді қоссаңыздар болады. Міне етіміз осылай қуырылды. Оның үстінен пиязымызды салып, жақсылап араластырамыз. Және қақпағын жауып 15 минутқа төменде отта бұқтырып қоятын боламын. Яғни орташа отта бұқтырамыз. Пиязымыз осылай дайын болып шыққан соң, оның үстінен сәбізімізді салып қуырамыз. Сәбізімізді де осылай қуырып дайын болған соң, оның үстінен болгарымызды саламыз. Мен болгарды 1 минут, яғни 1-2 минуттай қуырамын. Одан соң оның үстіне 3 ас қасықта соя салып жіберемін. Достар, сояны жаңағы етті салып қуырған кезде салсаңыздар да болады, ол өз қалауларыңыз. Мен осылай соңына қарай салып, жақсылап араластырамын. Сояның көбірек болғанын қаласаңыздар, 4-5 ас қасық салыңыздар. Енді жақсылап араластырамыз. Соя барлық жеріне тиюі қажет. Сосын отты өшіріп, үстін жауып, яғни қақпағын жауып қойып қоямын. Менің қамырым дайын болды. Қамырымды алып, 2 бөлікке бөлемін және домалақтау етіп жасап аламын. Қамырымыздың біреуін алып, жая бастаймыз. Мен оқтаудың көмегімен жайдым. Қолмен жайсаңыздар да болады, яғни біздің қамырымыз жұп-жұмсақ. Кесенің көмегімен осылай домалақ жаңағыдай көлемдерімізді шығарып аламыз. Осылай көлемді шығарған соң, достар, мен 7-10 минуттай қойып қоямын. 7-10 минуттан соң листімді майлап алдым және қамырларымыздың ортасына осылай сұйық майымызды жағып, бір-біріне біріктіреміз, яғни жабамыз. Қолымызбен сәл ғана осылай басып жібереміз. Қатты басуға болмайды. Дайын қамырларымызды листімізге орналастырып шығамыз. Листке қойған кезде ара қашықтықты сақтаңыздар, бір-біріне жабыстырып қоюға болмайды. Барлығын осылай дайындап қойып болған соң, қайнап тұрған буда 20 минут пісіріп алатын боламыз. Достар, міне біздің тамағымыз дайын болды. Өте ерекше дәмі. Егер жасап көрмеген болсаңыздар, міндетті түрде жасап көріңіздер. Және ортасына мен осылай салмамды салып аламын. Өздеріңіздің кез келген көкөністеріңізбен әсемдеп шықсаңыздар болады.
менің видеом сіздерге ұнаған болса, менің каналыма тіркеліп, қоңырауша белгісіне басып қойыңыздар. Сіздермен болған Айнұр, сіздерге ас болсын.